Елімізде COVID-19-ды 431 адам ал, коронавирусты пневмония мен 10 науқас тіркелген. Көрсеткіш кешегімен салыстырғанда 2 есеге жоғары, бұған қоса бір күнде ауруынан айыққандар саны да осымен шамалас. Яғни 454 науқас дерттен жазылып шықты. Алайда әлі де 17 мыңнан астам адам кеселмен күресіп жатыр. Оның 450-ге жуығы ауруханада ем алып, 11-нің жағдайы тым ауыр. Аймақтардағы ахуал бойынша індетті жұқтырғандардың ең көп әдеттегідей Нұр Сұлтан қаласында, онда бір күнде 66 адамның сынамасы оң нәтиже көрсетті. Одан кейінгі тізімдегі Ақмола облысында 53 тұрғынның қанынан вирус табылған. Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай облыстарында дертті жұқтырғандар саны 40-тың төңірегінде. Солтүстік Қазақстан облысы мен Алматы қаласындағы тәуліктік статистика 30-дан жоғары, ал Қызылорда облысында керісінше кешелі бері бірде бір адамнан ауру анықталмады.